47-сабақ. 47-сабақ. 47. Қазір демалып жатырсың ба? Қазір демалып жатырсың ба? Иә, демалып жатырмын. Иә, демалып жатырмын. Қазір не оқып жатырсың? Қазір не оқып жатырсың? Сүйікті кітабымды оқып жатырмын. Сүйікті кітабымды оқып жатырмын. Қазір не жазып отырсың? Қазір не жазып отырсың? Ештеңе, жай. Ештеңе, жай. Керемет! Күндеріңіз сәтті өтсін. Керемет! Күндеріңіз сәтті өтсін. Кездескенше. Кездескенше.